Шығыс Қазақстанда осы жазда екі бірде ірі инновациялық жоба технологиялық даму бойынша ұлттық агенттіктің сынынан сүрінбей өтті. Осылайша жоба авторларының әрқайсысы 5 миллион теңге көлемінде грантқа ие болған. Бұл туралы Өскеменде гранты қаржыландырудың қыр-сыры бойынша сұрақтар талқылаған басқосуда белгілі болды. Жалпы Қазақстанда инноваторлардың қатары артып келеді дейді агенттіктің өкілдері. Жыл басынан бері 120-дан астам адам инновациялық грант алу бойынша өтініш жолдапты. Бұл өткен жылмен сырғанда біршама көп. Соның бірі Альмира Жылқышиева. Энергияның жаңартылған көзі бағытында тың идеясын ұсыныпты. Ол ауыл шаруашылық саласын автономды агрегаттармен жабдықтауды жөн санайды. Енді жоба авторы өз ойының жүзеге асатынына сенімді. Біз инновациялық даму барысынан қалыспау керекпіз. Мемлекет ғылымға ерекше қамқорлық көрсетіп жатыр. Егер жас кәсіпкер ерекше идеяларды ұсынып, оның тиімділігін дәлелдей алса, ол сөзсіз мемлекеттің қолдауына ие болады. Бұрын біз 8 басым бағыт шеңберінде жобаларды қабылдайтынбыз, сол бойынша кеңестер беретінбіз, сол бойынша ғана гранттар бөлінетін. Қазіргі күні министрдің бұйрығы бойынша 16 бағытқа дейін көбейді.